Қазақстан мен Польша транзитті мемлекеттер болғандықтан қазақ елі Батыс Европа мен Азия арасындағы тауар тасымалына қатысты мүмкіндікті мейлінше пайдалануды жөн көреді. Бүгін мәжіліс төрағасы Бақтығожа Ізмұхамбетов елімізге ресми сапармен келген Польша сенатының төрағасы Станислав Карчевскийді кездесуінде осылай деп мәлімдеді. Тараптар экономика және сауда-саттық салалары бойынша екіжақты ынтымақтастық мәселелерін де қаузады. Былтыр екі ел арасындағы тауар айналымы 1 миллиард долларға жеткен. Осыны мысал еткен мәжіліс спикері Қазақстанның Еуроодақпен арадағы ынтымақтастықты одан әрі дамытуға барынша ынталы екенін жеткізді. Сөйтіп мәжіліс төрағасы поляк кәсіпкерлерін Қазақстанда нұрлы жол жаңа экономикалық саясаты мен үдемелі индустриалды даму бағдарламасы аясында жасалған маңызды жобаларға белсене қатысуға шақырды.